Мешіт мұсылманның жаратушысына құлшылық жасап, дұға қылатын қадірлі үйі. Уағыз насихат тыңдап, діни сауатын арттырамын деуші адам үшін тәрбие ордасы. Ал Алла үйін салу, сауабы түгесілмейтін салихалы іс. Алматы қаласында 20-ші мешіттің ашылу салтанаты өтті. Алатау аудандық Ақбұлақ ықшам ауданында бой көтерген зәулім құлшылық үйіне көрнекті мемлекет және қоғам қайраткері, халқымыздың біртуар азаматы Дінмұхамед Ахметұлы Қонаевтың есімі берілді. Салтанатты рәсімге арнайы келген Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының наиб муфтия Алау Әділбаев жиналған жұртқа жүрек жарды лебізін жеткізіп, мешіттің салынуына ұйытқы болған арда азаматтың иығына шапан жапты. Пайғамбарымыз Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи вассаламның өзі де айтқандай, кімде кім жер бетінде құстың ұясындай бір мешіт салса, Алла Тағала қиямет қайымда оған жәннатта үлкен салтанатты сарай салып береді деді. Шын мәнінде адамдарға алғыс айтпаған Алла Тағалаға шүкіршілік ете алмайды дейді. Сондықтан осы бүкіл ел алдында, жұртшылық алдында осы мешіттің салынуына атсалысқан азаматтарға бас мүфтидің атынан алғыс айтып, шапан жабуға рұқсат етіңіздер. Төрт мұнарасы алыстан көзге түсетін, сәнімен салтанаты жарасқан, әсемдігі көз тартар мешіттің ашылу салтанатына жиналған жұрттың қарасы көп болды. Дінмұхамед Қонаевпен қызметтес болған ел ардақтылары мен қарындасы Роза Ахмет қызы да халыққа ыстық ықыластарын жеткізді. Ал Алматы қаласы дін істері жөніндегі басқарма басшысы Айдар Есенбеков қалаға ерекше көрік беріп тұрған мешіт жастардың рухани тәрбие алатын орны екенін айтты. Қаламызда Қонаев атамызға арналған көше бар, музей бар, тағы да басқа ғимараттар бар, бірақ мешіт жоқ еді. Міне сол олқылықтың орны бүгін толып отыр деп айта аламын. Енді мешітіміз қайырлы болсын, бұл жерде тек жастарымыз имандылыққа, жақсылыққа сондай баулитын орта болсын, үлкен рухани орта болсын. Шара барысында құлшылық үйінің бой көтеріп, халықтың игілігіне қызмет етуі үшін қажырлы еңбек еткен ардақты азамат Әбенов Дәулетке Дінмұхамед Ахметұлы Қонаев атындағы орден табысталды. Дінмұхамед Ахметұлы Қонаевты мәңгі есте қалдыруда және насихаттауда жасаған еңбегі үшін Қонаев орденімен марапатталады. Мешіттің лентасы салтанатты түрде қиылғаннан кейін жиылған жұртшылық құлшылық үйіне кіріп, екі рәкағат намаз оқыды. Алла үйінің ішкі әсемдігі де көз жанарын алардай сұлу. Қонақтар ғимараттың көркіне таңырқап, дән риза болды. Осы мешіттің салынуына, өркендеуіне тіпті қарапайым халықтың өзі біреу 5 теңгесін, біреу 10 теңгесін алып келіп, ыстық ықыласын білдіріп, соның нәтижесіне міне ұзақ жылдардың арқасында осы бүкіл халықтың қолдауымен, бүкіл азаматтардың бастамасының нәтижесінде осындай еңселі мешіт бой көтеріп отыр. Шын мәнінде мешіттер имандылық ордасы, мешіттер салауаттылықтың ордасы. Сондықтан да мына егеменді еліміздің болашағы иманды жастарымыздың қолында. Жұмыстан бос кездері, қолымыз босаған кездері таң намазын, әсіресе құптан намаздарын міндетті түрде осында келіп оқуға тырысып жатырмыз. Жамағатымыздың атынан үлкен алғысымызды білдіреміз осы мешітті салуға атсалысқан азаматтарға, ағаларымызға. Зәулім мешітке келер жамағатқа барлық жағдай жасалған. Мұнарасы 29 метр, жалпы ауданы 1600 шаршы метрді құрайтын Алла үйінде бір уақытта 2200 адам құлшылық ете алады. Қосымша астыңғы намаз оқу залы, білім алатын сыныппен қамтамасыз етілген құлшылық үйі еліміздің даму жолында қызмет етеді деген үміттеміз. Қуаныш Сейтқанов, Дидар Елеу, Асыл Арна.